айгүн тілімізде жүрген талапкерлер, бүгінгі сабағымыз химия пәнінен екінші дәріс таза заттар және қоспалар. Енді таза зат дегеніміз не? Табиғатта таза зат бар ма? Жоқ па? Сен осыны қарап көрейік. Жалпы табиғатта ғалымдар айтады таза зат жоқ дейді. Егер ол таза болу үшін қандай зат болсын, мысалы дистилденген су, яғни тазартылған минералдардан тазартылған суды, егер су 100% дистилденген су, осыны біз не істейміз? Таза су, яғни 100% болу керек, басқа нәрсе болмайды. Немесе мысалы біз алтынды аламыз, мынандай алтын сыртында 99.999%, яғни 100% ға жеткен жоқ, осыны ең таза алтын деп айтады, бірақ ол да таза емес, яғни 0.001 қоспа бар деген сөз. Түсіндіңіздер ма? Егер ол 100% болған кезде не таза зат болады екен, мына бізде таза емес, яғни таза емес бұл, яғни бұл жерде бір кішкентай де болса да қоспа бар деген сөз. Бұл түсінікті шығар деп ойлаймын. Енді қоспа дегеніміз не? Қоспа дегеніміз екі заттың бір біріне қосындысы. Мысалы қоспа бізге не бар? Екі бөлінеді, біртекті қоспа және әртекті қоспа деп екі бөлінеді. Біртекті және әртекті қоспа болып екі бөлінеді. Енді біртекті қоспа дегеніміз не? Мысалы үйде шай ішесіздер, шайға қант салып ішетін адамдар бар. Егер шай мен қантты бір біріне қосатын болса, ол не болады? Қоспа болады. Бірақ біз шай араластырып жүрсек, қантымыз көрінбей қалады. Бұл яғни бірдей жүйеге ауысып кететін болса, ол неге біртекті қоспа болып табылады. Мысалы су, су мен қант, қант екеуін қосқан кезде не болды? Бірдей жүйеге ауысып кетті, яғни қантымыз суның ішінде немесе шайдың ішінде көрінбей қалды. Ол қандай қоспа екен? Біртекті қоспа. Немесе біз мысалы ауа дейміз, ауада бірнеше газдардың қоспасы, оттек газы бар 21%, 78% азот газы бар, және де 1% қалған бір газдар бар. Енді осы біз көзімізбен көріп тұрған жоқпыз, бірақ ол не? Қоспа. Ол қандай қоспа? Біртекті қоспа болып табылады екен. Әртекті қоспа дегеніміз не? Мысалы үйде тамақ істелуіміз мүмкін, тамаққа бірінші не істейміз? Майды қыздырамыз, оған жуа немесе пияз, ет саламыз, қорамыз, бірақ олардың бәрін не істеп қоспаларды қосып жатыр, бірнеше қоспаларды. Яғни ол қоспалар біз көзімізбен анық көріп тұр. Ол қандай қоспа екен? Біртекті қоспа болады. Мысалы тамақ деп жазбайын, тамақ, яғни немесе су мен май, су мен майдың қоспасы, тамақ мысалы ол біртекті әртекті қоспаға жатады. Май мен су, май мен суды қосатын болса екеуі қоспа болады, бірақ не болды? Нәтижесінде екеуі бір бірімен араласып кеткен жоқ, май үстінен шығып кетті, су астында қалып кетті. Яғни бұл көзбен көріп тұрып, бұл әртекті қоспа болып табылады екен. Осымен бұл сабақ бітті. Рахмет сіздерге.